балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Siz kimsiz? Менің атым Ая. Туған кезіндегі атым Аружан. Аружан дейсің бе? Айым, сен тұмарыңды аппын. Мұнда не істеп тұрсың? Сіз кімсіз? Мен Хамитпін. Осында қарындасым Тоғжан қасында ма? Тоғжан? Мен анам таптым. Мені жалғыз қалдырасыңдар ма? Анаммен бірге болғым керек. Қайда жүрсіңдер? Ая қайда? Ая анасын тапты. Кімді? Анасын, Жайлаубек, анасын. Ол осы ауруханада жатқан екен. Ая кейдесоқ оның палатасына кіріпті. Сонда осы уақытқа дейін анасы жақын жерде болғаны ма? Солай болып тұр. Ая қала ма? Иә. Талбышшы? Меніңше, мен Аяның қасында болуым керек. Онда мен де қалам. Жоқ, сен бара бер. Ертең хабарласармыз. Айтсам болды.
Қайырлы таң, Талғат Жұматайұлы. Кір. Амансың ғой, Баймұрат. Кеше бос болмадыңыз ғой, деймін. Мен хабарласып ала алмай қойдым сізді. Иә, шаруаларым болды. Жоға шық. Кеше презентация жөнінде Раушамен кездесуіңіз керек еді. Мен оның болмайтындығын айттым. Бірақ сіз онымен бүгін жаңа кеңседе кездесуіңізге болады. Жақсы. Жанғожанға да хабарласпайды. Иә, хабарласып көрейін. Сізге қай уақыт ыңғайлы? Түстен кейін болған дұрыс. Баймұрат. Тағы да бір шаруа болып тұрған. Нан қырыш. Бұл не? Бұл өзі ертеректе жазылған сияқты ғой. Осы уақытқа дейін Гүлжан мұны қолында ұстаған сияқты. Гүлжан ба? Ол тағы да бірдеңені ұйымдастырып жүрген сияқты ғой. Алайда үйленгенге дейін болған жағдайда ол қайдан біледі екен? Несі бар? Жағдайы бар, қолынан бәрі келеді. Жанар Райхановаға қалай несие берген есіңізде ме? Оның рас. Бірақ Баймұрат, қаттығы шындық болса, демек, менің қызым бар болғаны ғой. Мен тексеріп көрейін, Талғат Жұматайұлы. Анықтауға тұрсам. Рахмет, Баймұрат. Барлығыңызға қайырлы таң. Бүгін Тенти Групптың төрағасы ретінде алғашқы жиналысты өткізгелі тұрмын. Осы қызметке келісімен кадр мәселесі бойынша бірінші өзгерістер жасадым. Біріншіден, Серікбаевтың орнына қаржы директоры қызметіне Райханова Жанар Төретайқызын тағайындадым. Онымен бірге есеп бөлімінің бас есепшісі болып, есі болған Қанатов тағайындалады. Соңғысы Гүлжан Өмірзаққызы компанияның вице-президенті болып тағайындалады. Бүгіннен бастап Тенти Групп компаниясын дамытатын осы адамдар. Асылбек, тұр. Аяны шақыр, таңғы асын ұшысын.
Айя, қайырлы таң. Жүр, таңға асымызды шейік. Қайырлы таң. Міне, танысып қойыңыз. Тоғжаның қызы Айя. Айя. Сізмен танысқаныма қуаныштым. Бірақ анаңызбен мынандай жағдайда кездескеніңіз өкінішті әрине. Анам есін қашан жияды? Қолдан келгеннің барлығын жасап жатырмыз. Өткен аптада есін жию керек еді. Алайда енді барлығы өзіне байланысты. Ағзасы өзі күресу керек. Диагнозы қандай? Мүмкін менің кабинетіме барып сөйлесерміз. Жүріңіздер. Алғашқыда біз оған диагноз қоя алмадық. Ал көзі босанған кезден бастап нашарлай бастаған. Сол кезде гестационды диабет ауруына шалдыққан. Бұл 20 жыл бұрын болған нәрсе ғой? Иә. 20 жыл ішінде ауру асқынған. Оның миопия ауруы ортаңғы дәрежеден асып, мүлдем соқыр болуға айналған. Оның үстіне бас ауырған, аяқтары ұйыған, қан қысымы жоғарылаған. Бастың ісігін анықтау үшін біз біршама қиналдық. Басында ісік бар ма? Оның ауруларының белгілеріне қарап ұзаққа бармайтын болар деп ойладық. Сосын Хамитпен бірге қала сыртына көшіп кетті. Содан кейін жүрек талмасына шырап ауруханаға қайта түсті. Мұнда түскен не көп болды ма? Бір аптадан асып кетті. Біз оның жүрек талмасын емдедік. Жаңа сараптамалары жасаған кезімізде ісігінің жоқ екенін анықтадық. Оның бас миында сұйықтық жиналған екен. Оған хирургиялық ота жасауымыз керек. Отаны қашан жасайсыздар? Есін жиған соң жасаймыз. Сондықтан қазір барлығы өзіне байланысты. Ассалаумалейкум. Амансыз ба аға? Қалибек аға, мұнда бір мәселе шешу керек болып тұр. Қандай шаруа? Біздің үстімізден бір даяшы арыз жазыпты. Маған не қыл дейсің? Жанар Төретайқызы, ендігі басшыларыңыз сіз деген соң сізге айтып отырғанмын ғой. Онымен дұрыстап сөйлеспеген едік алдында. Сізді атаңдайтын шығар деп айтып жатқанымыз ғой. Жігіттер, бұлай болсын. Өз мәселелеріңді менсіз өздерің шешіңдер. Ұқтыңдар ма? Бірақ Жанна Төретайқызы сендерге полиция бөлімшесінен келіп тұр. Немене? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсі. Берік Абдулла Серікуәли. Сіздерге бізбен бірге полиция бөлімшесіне баруға тура келеді. Сіздерге қоятын бірнеше сұрақтарымыз бар. Не болып қалды? Сіздердің жауапкершілігі шектеулі серіктестіктеріңіз бізде есепте тұр. Салықтан жалтару, күдікті ломбард бизнесмен айналысқандарыңыз анықталды. Сондықтан заңсыз қаржылықпен айналысқандарыңыз үшін жауап бересіздер. Не айтып жатқаныңызды түсінбедім. Дәл қазір
өз еріктеріңізбен полиция бөлімшесіне барасыздар. Немесе сіздер тұтқындаймыз. Кеттік. Мен ешқайда да бармайым. Тыныш, айтқан істе. Қабатта орналасқан. Сіздер бара беріңіздер, мен қазір. Алло. Мына жерден сенің анау серік беріктеріңді алып кетті. Кім? Полиция. Олардың бір қулық сұмдықтарына байланысты жауап алмақшы. Қайдағы қулық сұмдық? Мен қайдан білейін? Тезірек анау заңгеріңді жіберші, бірге отырып шешейік. Кім еді өзің аты? Ес болмаған бет, болған бет. Ес болған, ес болған. Маған бәрбір кім екені? Жақсы, кешке дейін бір барып қайтады. Күтем. Шамасы барын көріп қойдым, рахмет сізге. Кез келген сұрақ бойынша қабылдау бөліміне хабарласыңыздар болады. Міндет түрлі. Бірдеге болып қалды ма? Серік пен Берікті полиция бөлімшесіне алып кетіпті. Қаша? Жаңа ғана. Ес болған. Салыққа қатысты құжаттар тағы бір рет қарап шық. Менің атым шығып қалды жүрмесін. Қашан барайын? Алды мен осы жердегі шаруаларды бітіріп алайық. Бәлкім, асықпағанымыз дұрыс болды. Олар күдіктеніп қалады. Уақытты қыз. Тездетуіміз керек. Егер де Серік пен Берік бір нәрсе айтып қойып, саудамыз бітті дей бер. Ештеңеге үлгермей жатып, бізді де отырғыз қойы мүмкін. Сондықтан тездету керек. Жақсы. Мен де бәрі дайын. Тек Болаттың қолығаны керек. Жақсы. Анашым, сізге күресу керек. Есіңізді жиыңызшы, мен келдім, қасыңыздамын. Хатыңызды алдым, енді міне өзіңізді таптым. Міне,
біздің қаржы бөлімінің директоры да келді. Келіңдер, отырыңдар. Рахмет. Қалай, Сәуле бәрін көрсетті ме? Иә, бәрін көріп алдым. Біз негізі Болатпен сөйлесуге келбек. Иә. Ес болған жағдайды өз түсіндіреді. Болат Талғатұлы. Жай Болатты бер. Жақсы. Болат, мен осы қызметке дейін бұл компанияда жұмыс істегенімді білесің? Әрине. Компанияның бүкіл жұмыстарын бәрінен хабардар болдым. Сен шетелдік серіктестерімізге несие беруді қысқартқан туралы есепті көрген боларсың? Иә, оны қайта құрудан кейін жасаған екен. Егер біз Талғат Жұматайұлының саясатын әрі қарай ұстанатын болсақ, біз қаржыландырып отырған компаниялар бізден байланыстарын үзбекші. Міне, осыны хабарлап бізге хат жолдапты. Сізден қандай ұсыныс бар? Серіктестерімізге тез арада қаржы бөлуіміз керек. Сіз не айтасыз? Мен Жанар мен Есболғанға сенемін. Егер олар бұл шешімді дұрыс деп тапса, мен қарсы емеспін. Жарайды. Ресми хат пен құжаттарды дайындаңыз. Мен бәрін дайындап қойғанмын? Иә. Міне. Жылдам екенсіз. Олай болмаса болмайды. ТНТ Групп компаниясында Талғат Жұматайұлы қайта құруды бастағаннан бері талай керек жайттарға тап болдық. Сондықтан оларды тез арада шешуді қолға алу бізге парыз. Тергеуге көмектесесіңдер ме, жоқ? Барлық бап бойынша кетесіңдер ме? Басеке, қандай бап екен ашып айтыңыз? Мен сізге түсіндіріп айттым ғой. Біз жай ғана қарапайым кәсіптің иесіміз деп, заңға қайшы келетіндей біз ештеме білдіргеніміз жоқ. Егер біреу арыз жазып бізді кінәлайтын болса, онда алдымен айғақтарына келсін. Серік, тыңда мені. Қазір әңгіме сендердің анау жігітті соққандарың немесе клиенттеріңді тонағандарың туралы болып тұрған жоқ. Біз ешкімді де тонаған жоқ болсыз, не айтып тұрсыз? Мен сендерге мұнда не үшін келгендерін түсіндірейін бе? Өткендегі кездесуімізден кейін мен сендердің жұмыстарыңның барлығын зерттедім. Сол мекемеге басшы болғандарыңа бір айда уақыт өткен жоқ. Ал бұрынғы басшысы Жанар Төретайқызы. Оны сендерге мардымсыз қаражатқа бере салған. Мұның несі заңға қайшы болып келеді? Тіпті оны сатып жібергенінде де тұрған еш нәрсе жоқ. Мәселе, шағын несие беретін ұйым мен ломбард желілеріне ТНТ компаниясының қайтарымсыз пайыз бергенінде болып тұр. Мына есепшоттарды көрдің ғой. Осыған мұнда көрсетілген соманы аудару керек. Бұл өте көп ақша. Білемін, сондықтан да мұнда қаржы директоры, бас есепші, төрағанда қолдар қойылған. Ақшаны
мейлінше тез арада аудару қажет. Әйтпесе біз шетелдік серіктестерімізден де және мына қаржыдан да айырылып қаламыз. Жақсы, тез етіп аударамыз. Компанияның болашағы осыған байланысты. Бұны ешкім білмеуі тиіс. Бұл құпия. Түсіндің ме мені? Әрине түсіндім. Жақсы, онда мен қазір бір-екі жерде кездесуім бар. Келген соң тексереміз. Егер де бір сұрақтарың туындап жатса, тікелей өзіме хабарлас. Айының қайда екенін білмейсің ба? Мен қоңырау шалып едім. Айы да, сен де, Асылбек те көтермейсіңдер. Үйге жеткен соң ол туралы мүлдем ұмытып кетіппін. Айы мен Асылдың ба телефондары өшірулі шығар. Олар ол туралы қазір ойлайтын шамат емес. Не болып қалды? Саған кеше хабарлап айтуым керек еді. Айы анасын тапты ғой. Немене? Сенемісің, оның анасы осы уақытқа дейін сол Асыл жатқан ауруханада болыпты. Сенесің бе? Онда мен дәл қазір сол жерге барайын. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе, Талғат Жұматайұлы? Жандос, өте бергенімдей сенің жобаңға аяқсыз қалдырмаймыз. Алқаны, отырыңыздар. Қаны Раушан, бастаңыз. Я, бір минут. Бұл жолы бізге үлкен экранның қажеті жоқ. Өйткені өткізетін орнымыз шағында болмақ. Біреудің кінәсі үшін түрмеге отырғыларың келе ме? Олар сендерді пайдаланып келген. Қалай түсінбейсіңдер? Қарзы басынан асатын, былығы көп компанияны сендерге тығып жіберген. Егер тергеу ісіне көмектессеңдер, мен де сендерге көмектесем. Кешіріңіздер. Керемет. Бәрі ойымыздағыдай болды. Жандос, қосып аларың бар ма? Жоқ, әзірге осы. Жақсы, Раушан, көп-көп рахмет. Кешіріңіздер, шұғыл қоңырау айтты. Оқыс жоқ, біз бәрін ақылдасып болдық. Олай болса, ертең дәл осы уақытта кездесейік. Уақыт бөлгендеріңізге рахмет. Жақсы. Бәр ойымыздағыдай болады деп үміттенем. Болған, жанары көйің осында қандай қитұрқы жасадыңдар? Саған бәрі бір емес пе? Енді мен осында бас шығып қойғаннан кейін, полициялар не үшін кеп жүрген білуің керек қой. Қалибек, әрине мен сізді сыйлаймын. Алайда,
Аз білсең, тыныш ұйықтайсың деген бар. Ал менің онсыз да ұйықтап жүргенім шамалы. Біз енді кете берсек болма? Кете беруілеріңе болады. Бірақ ескертем. Қаладан алыс кетуге, көпшілік орындарға баруға тыйым салынады. Сендер үй қамақтасыңдар. Сендердің тараптарыңнан оқыс әрекеттер болатын болса, заң мен жазалайым. Түсіндіңдер ме? Енді бара беріңдер. Сен маған түсіндірші, Жанар екеуің осы жерде не білдіріңдер? Заңға қайшы келетін ештеңе жасаған жоқ. Анау шағын несиелерді қандай қаражаттан таратты? Мынау ломбардтарды қандай қаражатпен ашты? Жинаған ақшасына. Атаңның басы... Тоқта, тоқта! Ұрмаш! Тоқта! Оған әлгі Гүлжан. Көмектесті. Гүлжан көмектесті? Иә. Қалай? Ол банктен оған қайтарымсыз несие алып беріп отырды. Сен арқылы ма? Жоқ. Енді қалай? Гүлжан өзі енді мен көмектесуімді өтінді. Тоқта. Жарай, тоқташ. Мен арқылы. Барлық несиелерді мен. Сен рәсімдедің ғой, да? Иә. Міне осылай шыңды айтпайсың ба? Жарайсың. Қорықпасайш. Иә. Ал енді сен маған мынаны айтшы. Жанар. Қазір қалай баймақшы болып жүр? Білмеймін. Мен тек оның айтқандарын ғана істейтінмін. Өтірік айтпа дедім ғой мен саған. Тоқта деймін, ұрмаш. Енді ол әлгі Болатқа тағда несие алдыру үшін қол қоюға мәжбүрлемекші. Солай де. Болатты пайдаланбақшы, да? Ал ол өзі қайда? Кім? Ұлымды айтам. Ол компаниясында. Раушан, біз қазір қайда бара жатырмыз? Сені қонақ үйге жеткізіп салайын деген. Апаң қалай? Жақсы. Ол менің кәсібіме көмектесіп жүр. Мүмкін кіріп шығамыз? Мені келгелі көрген жоқ. Шын айтып отырсың ба? Ол кісі бос болса әрине. Жақсы, қазір хабарласып көрейін. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Маған Тенте Груп компаниясының кеңсесіне кіру керек. Кешіріңіз, сізді күтіп отыр ма? Қаржы директор. Күте тұрыңыз. Сәлеметсіз бе, Жанар Түретеғызы. Сізге мұнда бір ер кісі келіп тұр. Кешіріңіз, ол адам кетіп қалған екен. Қалибек,
Сен мұнда қайдан жүрсің? Баламды көруге келдім. Сен не жын ұрды ма? Көруге әлі ерте демек пе? Мен оның әкесімін. Оның қолы бос емес. Оның үстіне сені қабылдай қоймас. Ештеңе етпейді. Күтем. Мен оны онсыз да ұзақ күттім. Сен одан да анау ес болғанның жағдайын ойлағаның дұрыс шығар. Оған не болды? Ол сенің кеңсеңде қағаздарыңды қарап отыр. Жә, оны қош. Сен не, басыңа бәле іздеп жүрсің бе? Оны көре жатармыз. Жарайды, ендеше бар. Өзі балы өзіңе. Менің кеңсеме баса көктеп кіретің. Сен кімсің? Мен сенің әкеңмін. Не болды? Ол бәрін біледі. Кім? Қалибек! Сайтан алғыр! Неге айттың енді оған? Ол мені қорқытып, әбден қинады. Еркек емессің бе? Шыдасаң қайтер еді. Ол маңызды емес. Айтшы әлгі транзакция болды ма? Иә. Арадағылардың бәрі растады. Қалибек, Болатқа бәрін айтып, үлкірген болар.
Олар бізді әбден іздеп таппай тұрғанда кетуіміз керек. Тездетейік. Иә. Сіздің тапсырмаңыз бойынша іздеу салып едім ғой. Иә. Мен Тоғжанды таптым. Олайда.